Good day guys, how are you doing? Құрметті балалар, сіздермен workbook'тағы 6-шы беттегі бірінші тапсырманы талқылап отырып бірге орындайық. Құрметті балалар, берілген тапсырмада сіздерде fill in, there is, there isn't, there are, there aren't деп жазылып тұр, иә? Бұл жердегі fill in дегеніміз ол толтыру деген мағынаны білдіреді. Яғни осы берілген құрылымдармен мына сөйлемдерді толтырып шығамыз. Құрметті балалар, сіздер алдыңғы сабақта there is, there are құрылымдарын қай кезде қолданатынымызды өттіңіздер, иә? Жалпы there is not деудің орнына there isn't, there are not деудің орнына there aren't деп қысқарта аламыз. Әдетте оқушылар there is, there are құрылымын have, has етістіктермен шатастырып жатады. Мысалы, бөлмеде 2 мысық бар деп айтатын болсақ, there are 2 cats in the room, иә? Ал егерде менің мысығым бар деп айтатын болсақ, I have a cat деп айтамыз, иә? Немесе she has a dog, оның иті бар. Немесе бөлмеде 2 ит бар деп айтатын болсақ, there are 2 dogs in the room деп айтамыз. Міне, осы жерде have, has етістіктермен there are, there is құрылымдарының пайдалануын шатастырмаймыз, құрметті оқушылар. Тапсырмамыздың бірінші сұрағына көшсек, some sofas деп тұр, иә? Яғни бірнеше дивандар бар деп айту үшін there are құрылымын пайдаланамыз. Және суреттен көріп тұрғанда бізде бірнеше дивандар бар. Екінші сұрақ бойынша some armchairs деп тұр, иә? Яғни бірнеше креслолар бар деп айтуымыз керек. Әлбетте бізде суретте бірнеше креслолар берілген. Сондықтан болымды сөйлем құраймыз. There are some armchairs деп айтамыз. Үшінші сұрақ бойынша бізде a desk, иә? Яғни бір ғана зат. Бізде өйткені белгісіздік артикль тұр, иә? Desk деген сөздің алдында a деген артикль тұр. Бұл артикльді біз жекеше түрдегі зат есімдерге қолданамыз. Сондықтан біз there is деген құрылымды таңдаймыз, және бұл бізде болымды сөйлем. Desk дегеніміз бұл жұмыс үстелі, немесе журнал, газет қоюға арналған үстел. Яғни жұмыс үстелі бар деп айтамыз. Төртінші сұрақта some chairs деп тұр, иә? Бірнеше орындықтар. Енді бізде суретте бірнеше орындықтар берілген, сондықтан біз there are құрылымын пайдаланамыз. There are some chairs. Бірнеше орындықтар бар. Бесінші сұрағында бізде a bed деп тұр, иә? A bed дегеніміз төсек, иә? Енді бірақ әрине бізде суретте төсек берілмегендіктен біз there isn't деген құрылымды пайдаланамыз. There isn't a bed. Яғни төсек жоқ. Және біздің соңғы тапсырмамызда any paintings деп тұр. Ешқандай картиналар жоқ деп айту үшін. Әлбетте біздің суретімізге сәйкес ешқандай картиналар жоқ. Сондықтан there aren't деп көпше түрде және болымсыз формасында пайдаланамыз. There aren't any paintings. Сонымен достар, сіздермен 6-шы беттегі бірінші тапсырманы талқыладық. Егерде сұрақтарыңыз болса, комментарийға жаза кетіңіздер. Пайдаларыңызға жарасын. Goodbye, see you guys.